Облыс әкімдігінде аймақ басшысы Нариман Төреғалиевтің төрағалығымен аппарат кеңесінің отырысы өткізілді. Күн тәртібінде егін жинау науқаны туралы есептік баяндамалар тыңдалды. Сондай-ақ автомобиль жолдарын жөндеу мәселесі қаралып, жаңғырту жұмыстарындағы кем-кетік сөз болды. Тақырыпты әріптесім Лұқпан Елеу тарқатады. Облыстағы маңызды науқандардың бірі егін орағы. Алынған өнімді қамбаға құйып алу қазір күн тәртібіндегі басты шаруа. Жаздың бір күні қысқа азық демекші. Егін ору науқаны сауатты жүргізудің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге тікелей байланысты екені айтпаса да түсінікті. Бұл тұрғыда диқандарға үкімет тарапынан қолдау да зор. Өздеріңізге белгілі, биылғы жылда мемлекет басшысы халқына, Қазақстан халқына жолдауында ауыл шаруашылығындағы жалпы өнімнің көлеміне қатысты екі есе ұлғайту жөнінде нақты міндеттері бар. Сонымен қатар жалпы азық-түлік қорын қамтамасыз ету, сондықтан да осындай үлкен жұмыстар және де міндеттер алдымызда тұр. Өңірде қазіргі таңда орақ науқаны аяқталуға жақын. 292 мың гектар алқаптың 98% орылған. Берекелі күздің жиылған ырысы қамбаларға құйылуда. Орташа есеппен гектарына 9,8 центнер алынып, 287 мың тонна астық жиналыпты. Облысқа аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамы арқылы жыл басында кең дала бағдарламасы бойынша көктем дала жұмыстарын қаржыландыруға 5%-мен 2,4 миллиард теңге қаражат бөлінген болатын. Бұл қаржы толықтай игерілді. Кейіннен өнім жинау шараларына кең дала бағдарламасының екінші кезеңінде 12 миллиард теңге қаражат бөлінген болатын. Соның ішінде бүгінгі таңда шаруаларға 2,4 миллиард теңге несие беріліп, 500 миллион теңгеге өтінімдер қаралуда. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындау мақсатында егіс көлемін ұлғайтып, агротехникалық шараларды дұрыс қолдану басты шарт болып тұр. Сондықтан аудан әкімдері бұл маңызды науқанды талап деңгейінде орындауға міндетті. Бәйтерек ауданы өте дұрыс жасап жатыр. Егіс алқаптарын жылма-жылға көбейтіп келе жатыр. Жағдай бар жерлерді дұрыс пайдалануымыз керек те. Оның барлығын әрине агротехнологиялық жаңағы барлық механизмді дұрыс қолдануымыз керек, егін ектіруіміз керек. Аппараттық кеңесте төрағалық еткен облыс әкімі күн тәртібіндегі мәселелерге қатысты бірқатар тапсырмалар берді. Оның орындалуын қадағалауды орынбасарларына тапсырды. Күзгі дақылдық жаңағы егістерді 25-ші 42-ден аяқтауды тапсырамын. Сонымен қатар дизель отындарын жаңа уақытында алу мәселесі, тыңайтқыштарды толық көлемде пайдалану. Осыны қазір мына аудан әкімдеріне қазірден бастап тапсырамыз. Күн тәртібіндегі екінші мәселе ол автомобиль жолдарының құрылысы мен жөндеу барысы жөнінде болды. Осы салаға республикалық және облыстық бюджеттен қомақты қаражат бөлініп келеді. Мердігер компаниялардың сол бөлінген қаражатты дұрыс игеріп, сапаға мән беруі қажеттігі айтылды. Өйткені жолдарды жөндеу жұмыстарында іркіліс көп. Облыстағы автомобиль жолдарының жалпы ұзындығы 6183 шақырымды құраса, оның ішінде республикалық маңызы бар жолдардың ұзындығы 1421 шақырым. Ал жергілікті маңызға ие жолдар 4762 шақырымды құрайды. Ағымдағы жылы облыс бойынша 103 жобаға жалпы сомасы 91,6 миллиард теңге көлемінде қаражат бөлініп, 642 шақырымнан астам автомобиль жолдарын жөндеу жоспарланды. Соның ішінде республикалық желі 11 жобаға 41 миллиард теңге бөлінді. Соған 115,4 километр жөндеу жоспарланса, жергілікті жерге 36,2 миллиард теңгеге 53 жоба қаралды, оған 328,5 километр жөндеу жоспарланды. Облыс әкімі жол жөндеу жұмыстарына немқұрайлы қараған мердігерлердің ісін сотқа беру керектігін алға тартты. Әйтпесе, жауапкершіліктен тек айыппұл төлеумен құтыла салатын үрдіс қалыптасқан. Жол мәселесіне келесі жылы қаржы бермейтін боламыз. Қай аудан игермейді, қай аудан жұмысты ұйымдастыра алмайды, сол аудандарға ақша бермейтін боламыз онда. Ешін ақшаны береміз, басқа жерлерде жолды салмай жатырмыз. Сіздерге берген ақшаны игермейсіздер. Берген ақшаға жолды жасауды ұйымдастыра алмайсыздар. Онда басқаша әңгіме болады. Халықтың алдында өздерің жауап беретін боласыздар. Облыс әкімі Нариман Төреғалиев өңірдегі жол жөндеу жұмыстарын сынға алды. Мердігер компания өкілдерінің салғырттығы келер жылғы жол жөндеу жұмыстарына кедергі келтірері анық.
Біз өз құқығымызды пайдаланып тиісті тапсырмаларды орындамаған екі мердігерге заң жүзінде айыппұл төлеттірдік. Тағы бір екі компанияны мердігер ретіндегі жұмысын тоқтату туралы сот арқылы шешімі шығарылды. Бұл жұмыстар әлі де жалғасын табатын болады. Кеңесте көтерілген мәселелер бойынша қосымша айтылған ұсыныстар мен сын ескертпелер хаттамаға енгізіліп, олардың орындалуы бақылауға алынатын болды. Лұқпан Елеу, Қалыбек Ақырап, Кенжебек Салықов, Ақжайық ақпарат.